Баршаңызға сәлем. Бүгінгі видеоблогта мен сіздерге осындай үлкен боп көтеріліп пісетін жұп-жұмсақ булочкидің рецептісімен бөлісетін боламын. Ал сіздер менің арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. Және де осы видеоның соңына дейін қарап, басқа да достарымызға таратып бөлісіп отырыңыз. Ал ендеше булочки жасауды бастаймыз. Ең алдымен 2 жұмыртқамызды аламыз, оны жақсылап араластырып аламыз. Одан кейін оның үстіне қантымызды және де тұзымызды салып, тағы да біраз жақсылап араластырамыз. Келесі кезекте жылы сүтпен жылы суымызды құямыз, одан кейін үстінен сұйық майды құйып, жақсылап тұрып араластырамыз. Келесі кезекте ұн мен ашытқы салатын боламыз, онымыздың ішіне осылай ашытқыны жақсылап араластырып жеріп, осылай сүтті қоспамыздың үстіне онымыздың барлығын салып, жақсылап араластырып, қамырды илейміз. Бастапқыда осылай вилкамен жақсылап біркелкі болғанша араластырып алдым, кейіннен қолмен жақсылап қамырды иледім. Қамырды илеп болдым, қамыр қолға жабыспайтын болып шығады, оның бетін салафанмен жауып, көтерілгенше қойып қоямыз. Қамырымыз көтерілді, енді оны осылай алып, дәл видеодағыда етіп қатты мұжбаймыз. Дәл видеодағыдай етіп, ақырындап осылай созын қыратып аламыз, одан кейін домалақта барлығын кесіп шығамыз. Қамырлардың бәрін бір келке етіп домалақтап кесіп алдым, енді оларды осылай домалақтап бетін жауып қойып қоямыз. Ал бір бөлігін осылай алып, ақырындап булочкаларымызды жасай береміз. Келесі кезекте қамырларымызды ешқандай оқтаумен жаймаймыз, жай осылай қолымызбен жайып шығамыз, қалыңдығы дәл осындай болып шығады, дәл видеодағыдай, енді оның үстіне қантымызды салып, қолымызбен қанттарды басып-басып қамырға батырып шығамыз. Одан кейін дәл видеодағыдай етіп рулет сияқты орап шығамыз, шет жақтарын ақырын-ақырын жабыстырамыз, осылай ең артынан біріктіріп қамырды жабыстырып шығамыз. Одан кейін жабыстырып болғаннан кейін екі шетін осылай жабыстырамыз. Одан кейін пышақпен дәл видеодағыда етіп кесіп жүрекше жасайтын боламыз. Мінекей осындай әдемі болып шығады, қалған қамырлардың барлығын дәл осылай айналдырып, осылай дәл видеодағыда етіп жасап шығамыз. Барлық булочкаларымызды жасап алғаннан кейін, оның барлығын осылай пергамент қағазына орналастырып, бетіне жұмыртқаның сарысын осылай жағып шығамыз. Одан кейін оның бетіне себетін осындай жасайтын боламыз. Май, қант, ұнты салып, жақсылап қолымызбен езіп, булочкалардың бетіне салып шығамыз. Мінекей дәл осыны жаңағы булочкидің бетіне қазір орналастырып шығамыз. Барлығын осылай бетіне әдемілеп сеуіп болғаннан кейін бетін жауып тағы да 20 минуттай қойып қоямыз. Одан кейін қызып тұрған пеште 180 градуста жарты сағаттай пісіріп аламыз. Дәл осы рецепт бойынша жасап көріңіздер, сіздерге ұнайтынына сенімдімін. Алдағы видеода мен сіздерге өте дәмді рогаликидің рецептісімен бөлісетін боламын. Келесі видеода кездескенше сау болыңыздар.